Ал Талдықорғанда Жеңіс саябағы мен қала көшелеріне 1000 түп қылқан жапырақты ағаш көшеті отырғызылды. Жалпы қалалық сенбілікке 3000-дай адам мен 50 техника жұмылдырылды. Аталған шараға еңбек ұжымдары мен үкіметтік емес ұйым өкілдері, еріктілер тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарға дейін атсалысып жатыр. Қаладағы әр мекеме өзіне қарасты аумақтарды тазалау жұмыстарын қызу жүргізген. Жергілікті тұрғындар тарапынан қолдау тапқан мұндай шаралар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Барлығы көп тұрсып, қызметкерлер ағаш егіп, тазалық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мен ойлаймын, енді Талдықорған қаласы жасыл қала болып танылғандықтан, бүкіл қала болып шыққанына мен өте қуаныштымын.